Өткен тәулікте облыстың тағы 61 тұрғыны коронавирус жұқтырды. Оның келу үшінде дәрігерлерге ауырып көрінген. ПТР әдісімен зертханалық талдаулар эпидемиологиялық көрсеткіштер бойынша 26 азаматтан және эпидқадағалау мақсатында 6 азаматтан алынды. Жалпы өткен тәулікте ПТР әдісімен 813 зерттеу жүргізілді. Бүгінгі дейін 11500 солтүстік қазақстандық вирус жұқтырды. Оның ішінде ауру белгілері бар 7118 және ауру белгілері жоқ 4382 жағдай. 9000-ға жуық жерлесіміз емделіп шықса, 42-сі вирустан көз жұмды.